Su tirişlik derigi. Onun her bir tamşısında ömür var. Бүгінгідей өндірістің глобал рауажлану басқышы, сондай халық санының артуы менінде, суға болған мүтәжілік бір неше есеге артуы табиғи жағдай. Қолымыздағы бар деректерге сүйенетін болсақ, республиканың алыс аймақларында жайласқан һәм орайласқан су тәминатына ие болмаған халық пунктлеріне ішімлік суы аймақлық су тәминаты шөлгемлеріне тиесілі 220 һәм басқа юридикалық һәм физикалық шахсларға тиесілі 1701 арнаулы су тасу техникалары жәрдемінде жеткізіп берілуі жолға қойылған. Бүгінгі күнде 1 метр куб ішімлік суының республика бойынша орташа бағасы 1384 сумды. Ал 1 метр куб ішімлік суды ісіп шығару қаражетлері орташа өзіне түсер бағасы болса 1681 сумды құрайды. Қарақалпақстанда ішімлік суы бағасы ісіп шығару өзіне түсір бағасына салыстырғанда 1.7 есеге кем. Әлбетте, бұл мағлұматтардың өзінен ақ біздің суға болған талабымызды қанатландыру үшін қаншама минет, күш сарпланатығын сезіну қиын емес. Жақын келешекте су тамтарсылығының алдын алу, судан үнемлі пайдалану мақсатында тек біздің елімізде ғана емес, бұл мәселе бүткіл инсаният алдында тұрған ахметлі темаға айланып үлгерді. Міне осындай түсіндіру һәм үгіт-насихат жұмысларын тұрақлы алып бару, әсіресе бұл мәселені жастарымызға терең аңлату, жасы үлкенлердің әтібарын және де асыру мақсатында барлық районларда жұмыстар басланып кетті. Бозатау районы Көкшелі елатындағы Оймауыт ауыл қоралар жиынында да жұрт басшымыздың суды үнемдеу, төгірек атырапымыздың табиғатын қорғау, экологиямыздың тазалығына әтібарлы болу мәселелеріне қаратылған қарар һәм талапларын аймақ халқына түсіндіру үшін райондағы 8-ші саллы ұлыма білім беру мектебінен бірқатар оқушы жаслар һәм жасы үлкен нұранилер менен біргелікте су өмір шамшырағы сүрені тикарында пікірлесулер алып барылды. Бүгінгі күні мемлекетімізде, әсіресе Өзбекстан Республикасында суға болған талап халқымыздың, еліміздің жүді әхметі мәселелерінің бірі болып есапланбақта. Үрметті президентіміз ұлайатларды болғанында ұсы мәселеге жүді көп ұрғы беріп, бұған кеңдірді тоқталып өтпекті. Әсіресе соңғы уақытлары мемлекетіміздегі болып атырған өзгерістілер, әмді дүния мемлекетлеріндегі су таңғысылығына жүді қатты өтібар беріп келмекті. Міне соңғы жылдары жылдан жылға судың азаюы бұлан біздің мемлекетімізді әсіресе халқымызға үлкен өзінің тәсірін тигізбекті. Дегенменен біздің жұртбасымыздың тікелей басшылығы менен суды үнемдеу, олардың ақылына пайдалану бойынша кең көлемді жұмыстарды бағдарламада беріп келмекте. Әсіресе міне соңғы уақытлары ағын сулардан пайдалану мәселесінде жүді көп әтібар қылды. Кеше жақында міне осы мәселе бойынша үрметті президентіміз үлкен селектор мәжілісін өткеріп, міне болатұғын үлкен каналларда суды үнемдеу мәселесінде бетонлау жұмыстарына жүді қатты әтібар берілмекте. Әсіресе міне ауылдарға келетұғын суғарылатын жерлердің жапсарларының көпшілігін бетонлап, міне суды үнемдеу мәселесіне жүді қатты әтібар беріп келмекте. Міне бұдан тысқары ауыз су мәселесінде жүді қатты әтібар қаратылмақта. Міне біздің районымыздың аймағында да бұл мәселеге жүді көп мүмкіндіктер, мүмкіншіліктер бар. Бір һәр бір қожалықта, һәр бір елде, һәр бір ауылда бұл мәселеге жүді үлкен диққат бөліп келмектеміз. Халқымыздың арасында судың үнемдеу мәселесіне түсіндіру жұмыстары алып барылмақта. Һәр бір аймақта, һәр бір мекемеде бұл жұмыстарға тиісті қанегелермен біргелікті түсіндіру жұмыстарын алып барып жатырмыз. Міне біздің районымызда жақында ғана міне су менен тәмбілеу мәселесі бойынша үлкен резервуарға үлкен көлемде шет мемлекеттен әкеліп фильтрлер қойылып жатырды. Бұның қаражаты 4 миллиард сомға шамалас. 4 миллиард сом делініп жатырды. Міне осындай үлкен бір мүмкіндіктер берілген жағдайда біз ауыз суды атыздарға, яғни басқа да нәрселерге пайдаланып, бұны зая қылудың алдын алуымыз керек. Соңғысынан міне халқымызға бұл жұмыстарды түсіндіріп, судан үнемді пайдаланып, келешекте міне үлкен бұл нәрселерге диққат бөлуді әзір бүгінгі күн талабы болмақта. Міне президентіміздің хақатында өзінің маружыларында айтылды, міне Әмударияның сулары, Сырдарияның сулары келешекте міне 40-шы жылдарға, 30-шы жылдарға барып 15%-ке шығын кемей күтілмекте. Соңғысынан біздің халқымыз бұған әзірден бастап таяр болу керек, бұның алды алыну керек,
berli batırga mineke lükün teknologiyalardan, mümkünçlüklerden, imkaniyatlardan paydalanıp, mine su tejeğinin hemme ilaçlarını körümümüz gerek. Bir tamşı su, onun bahası kança? Onun bahasın şölde susunla batırgan kulandan, bağırın jerde sürüp jürgen jılandan, sahrada halaslap kiyatırgan jolaushudan sorap oturu şart emes. Bugün dünya cemiyetçiliğinde taza eşimlik suun saatlap nöbet kütüp durup, bırak sonça kütken ümiti puş bolıp, taza su ala almaya atırgan insaniyattın oğada ayançlı, ızalı, kemsitildigen janlı kartinalardı körüdün özü jetkilikli. Azizler, kolumuzda sossak, alaqanımızda toltırıp, işsek merim kesamızda kandırgan taza eşimlik suudun kadırını jetip jasayık.